Олар кінәлі емес. Осы сөзді асфальтқа ағылшын тілінде жазған алматылық студенттер Диас Қадырбаев пен Азамат Тажаяқовты қолдап флешмоб ұйымдастырды. Олардың пікірінше, қазақстандық студенттерге тағылған айып негізсіз. Және де екі жігітте ондай арам пиғыл, яғни лаңкестік әрекет жасау туралы ойларында да болмаған дейді отандастарына болысқан жастар. Сөйтіп бір топ студент Алматыдағы Америка консулдығының алдына келіп, осы өтініш хаттарын тапсырды. Олар кінәлі емес. Ағылшынша, бұла осы сөз ағылшынша жазған себебіміз, біз ол американдықтарға осы сөзімізді, жанайқайымызды жеткізу. Біздің азаматымыз Диас пен Азамат, олар кінәлі емес. Диас пен Азаматты танымаймыз, бірақ олар біздің Қазақтың азаматтары екенін, Қазақстанда дүниеге келгендерін білеміз. Американдықтар ойлайды, жарайды, Қазақстандықтың азаматтары керек емес, оларға ешкім көмектеспейді деп. Сол үшін біз соларға осылай көмектескіміз келеді. Естеріңізде болса, Азамат Тажаяқов пен Диас Қадырбаевқа Бостондағы жарылысқа қатысты істің айғақтарын жасырды деген айып тағылып отыр. Кінәлары дәлелденсе, олар 25 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылып, 250 000 доллар айыппұл төлеулері мүмкін.